Эпидахуал күннен күнге өршіп тұрса да, атыраулықтар той мен астан бас тартар емес. Соңғы апта нәтижесі бойынша мұнайлы өлкеде карантиндік шектеулерді бұзған 42 мекемеден түсініктеме алынып, акт толтырылған. Дегенмен тойхана мен үйдегі тойларды бітіріп, енді көпшілік демалыс базасына той жасауға көшкен. Жексенбіде мониторингтік топ мүшелеріне қалаға жақын жерде орналасқан демалыс базасында тойдың өтіп жатқандығы туралы хабар келген. Анықталған нысанға кіру мүмкін болмағасын дрон көмегімен бақылап көрген. Нәтижесінде карантин талаптарын бұзған нысанда көптеген көлік анықталып, 100-ге жуық адамның қатысуымен той өтіп жатқан мәлім болды. Нәтижесінде демалыс базасының иесіне 230 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Атамекен демалыс орнында енді шара өтіп жатқан жөнінде хабарлама түскен болатын. Сыртынан қараған кезде ештеңе көрінбеді. Дрон пайдаланып қараған кезде уже сол кезде анықтадық, сол шара өтіп жатқан жөнінде. Бірақ есіктерін бәрін іштен кілттеп алған. Ақырында сол есімен хабарласып, уже содан кейін уже ішке кірдік. Кірген кезде осындай уже дәлелін тапты.